Бүгінгі өтетін сабақ 21-ші параграф құқық қорғау қызметі. Сабақтың мақсаты Қазақстан Республикасының құқық қорғау органдарының функциялары мен құқықтық мәртебесін анықтау. Құқық қорғау қызметі азаматтардың құқықтары мен бостандықтарының заңдылық пен құқық тәртібінің орындалуын, сақталуы мен қорғалуын қамтамасыз ететін арнайы уәкілетті мемлекеттік органдардың қызметі. Құқық қорғау қызметінің мақсаты құқық тәртібін азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау. Бұл құқық бұзушылықты анықтау, жолын кесу және оның алдын алу, қылмыскерлерге түрлі санкциялар қолдану және ықпал ету шараларын жүзеге асыру кезінде көрінеді. Құқық қорғау қызметінің белгілері: биліктік өкілеттіктер жүктелген арнайы уәкілетті органдар ғана жүзеге асырады. Оның орындалуы мемлекеттің мәжбүрлеу күшімен қамтамасыз етіледі. Заңда қатаң белгіленген мемлекеттік мәжбүрлеу мен жазалау шараларын қолдану арқылы ғана жүзеге асады. Заңда бекітілген белгілі бір тәртіппен жүзеге асырылады. Заңда белгіленген тәртіпте жүзеге асырылады, белгілі бір рәсімдер сақталады. Құқық қорғау органдарының олардың лауазымды тұлғаларының құзыреттілігі шегінде заңға сәйкес қабылданған және азаматтарға, органдар мен ұйымдарға арналған шешімдер мен әрекеттерінің міндеттілігі. Өздерінің заңсыз әрекеттерімен азаматтарға немесе ұйымдарға келтірген зияны үшін құқық қорғау органдары лауазымды тұлғаларының заңда көзделген жауапкершілігі және келтірілген зиянның өтемақысы. Құқық қорғау жүйесі адамдарды заңсыз әрекеттерден қорғауды қамтамасыз ететін мемлекеттік құқықтық құралдар, әдістер мен кепілдіктер жиынтығы. Құқық қорғау жүйесінің элементтері: нормативтік құқықтық база, құқық қорғау органдары, құқық қорғау қызметін жүзеге асыру әдіс тәсілдері, тұлғаларды заңсыз қол сұғушылықтан қорғауды қамтамасыз ету кепілдігі. Құқық қорғау қызметі құқық қорғау органдары лауазымындағы мемлекеттік қызметтің ерекше түрі. Ол заңдылықты және қоғамдық тәртіпті сақтауды қамтамасыз етуге, құқық бұзушылықтың алдын алу, оны анықтау, жолын кесу және жазалауды орындауға бағытталған қызметтерді жүзеге асыратын Қазақстан Республикасының құқық қорғау органдары азаматтарының кәсіби қызметін көрсетеді. Құқық қорғау қызметінің қағидаттары: азаматтық қоғам институттарымен ынтымақтастық, саяси партиялар мен басқа да қоғамдық бірлестіктер қызметінен тәуелсіздігі, дара басшылық және субординация, адамның және азаматтың құқықтары мен бостандықтарын, қоғам мен мемлекеттің мүдделерін қылмыстық және басқа да қол сұғушылықтан қорғау міндеттілігі. Құқық қорғау органдарындағы құқық қорғау қызметін ұйымдастыру әдіс тәсілдерінің ортақтығы. Құқық қорғау органдары құқық қорғау қызметін жүзеге асыру үшін арнайы құрылған. Олар мемлекет атынан әрекет етеді, арнайы өкілеттігі бар. Тар мағынадағы құқық қорғау органдарына прокуратура, ішкі істер органдары, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет және экономикалық тергеу қызметі жатады. Кең мағынада құқық қорғау органдарына сот, тергеу, кеден, ішкі істер, юстиция, жемқорлыққа қарсы органдар, адвокатура, нотариат жатады. Құқық қорғау функцияларын арнаулы мемлекеттік органдарда атқарады. Арнаулы мемлекеттік органдарға ұлттық қауіпсіздік органдары, сыртқы барлау органы, Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметі жатады. Осы органдар Қазақстан Республикасының президентіне тікелей бағынады, есеп береді және ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін құрамдас бөлігі болып табылады. Олар барлау және қарсы барлау қызметін, сондай-ақ Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Мемлекеттік емес органдарға құқық қорғау қызметін жүзеге асыратын адвокатура, нотариаттар, сондай-ақ жеке күзет қызметі жатады. Адвокатура – мемлекет кепілдік берген және Қазақстан Республикасының конституциясында бекітілген адамның өз құқықтарын, бостандықтарын сотта қорғауға және білікті заң көмегін алуды жүзеге асыруға арналған. Адвокаттық қызмет шеңберінде адвокаттар көрсететін заң көмегі кәсіпкерлік қызмет болып табылмайды. Заң көмегін көрсете отырып адвокаттар ауызша және жазбаша түрде құқықтық мәселелер бойынша кеңестер мен анықтамалар береді. Арыздар, шағымдар, өтініштер мен құқықтық сипаттағы басқа да құжаттарды жасайды. Анықтау органдарында, соттарда, мемлекеттік және өзге де органдарда, ұйымдарда, алдын ала тергеу және азаматтармен қарым-қатынастарда жеке және заңды тұлғаларға өкілдік ету мен оларды қорғауды жүзеге асырады. Қылмыстық істер бойынша кәсіби қорғауды адвокаттар ғана жүзеге асырады. Нотариат. Нотариаттық іс-әрекеттер жасау арқылы жеке, заңды тұлғалардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғауды қамтамасыз ететін білікті заң көмегін көрсету жөніндегі құқықтық институт. Нотариат функциялары:
Құжаттарды сақтауға қабылдау, құжаттардың ұсыну уақытын куәландыру, мәмілелерді куәландыру, мұраға құқық туралы куәліктер беру, құжаттардың көшірмелері мен олардан алынған үзінділердің дұрыстығын куәландыру, азаматтың тірі табылу фактісін куәландыру, орындау жазбаларын жасау, жеке және заңды тұлғалардың арыздарын басқа жеке және заңды тұлғаларға беру, борышқордан ақшаны өндіріп алу немесе өзге де жылжымалы мүлікті талап ету, депозитке ақша қабылдау. Нотариаттық қызметті жүзеге асыру кезінде жеке және мемлекеттік нотариустардың құқықтары мен міндеттері тең болады. Олардың рәсімдеген құжаттарының заң күші бірдей. Нотариалды акт адам құқығы мен мүдделерін сенімді түрде бекітеді. Заң тәуекелдерінен қорғайды. Қазақстан Республикасының 1997 жылғы 14 шілдеде қабылданған нотариат туралы заңы бар. Нотариус тек қана даусыз мәміле мен құжаттарды ғана бекітеді. Қазақстан Республикасында 2000 жылғы 19 қазанда қабылданған күзет қызметі туралы заң қолданылады. Күзет қызметі дегеніміз заңды тұлғалардың, жеке адамдардың өмірін, денсаулығы мен мүлкін, сондай-ақ заңды тұлғалардың мүлкін құқыққа қайшы қол сұғушылықтардан қорғау қызметін көрсету. Жеке күзет ұйымының күзетшісі қызметіне Қазақстан Республикасының 19 жасқа толған және күзетшінің арнайы даярлығынан өткен, сотталмаған, денсаулығы күзет қызметін орындауға жарамды азаматтар қабылданады. Сонымен қатар қаруға иелік ету үшін олардың көзі жақсы көру керек, нашақорлық, маскүнемдік, психикалық аурулары болмауы керек. Осыған байланысты адвокатура, нотариат, күзет ұйымдары азаматтардың және ұйымдардың құқықтары мен заңды мүдделерін сақтау және қорғау, сот төрелігіне жолдау, заңдылықты нығайту мақсатында заң көмегін көрсететін заңгерлер ұйымы. Үйге тапсырма. 1. Құқық қорғау органдарының түрлерін атаңдар. 2. Тапсырма. Құқық қорғау қызметі түсінігі мен қағидаттарын ашыңдар. 3. Тапсырма. Адвокат, нотариат, күзет қызметтерінің мазмұнын ашыңдар. Келесі сабақта кездескенше, хош сау болыңыздар.